Халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы оң нәтиже берді. Ақпараттық топ 133 елді мекенде болып, 15 мыңға жуық тұрғын мен кездесу өткізген. Ауыл тұрғындарын қандай мәселе толғандырады? Жанар Датқыз әңгімелейді. Ауыл тұрғындарына мәдениет үйі, жаңа мектептер мен амбулатория қажет. Газ бен ауыз су мәселесі басты назарда. Интернет желісі өткізілмеген елді мекендер бар. Тұрғындардың сауалдары бойынша уәкілетті органдарға 62 хат жолданған. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың биылғы жолдауын халық арасында насихаттау мақсатында үгіт насихаттау мүшесімен осы облыстың біраз аудандарын араладық. Елдің әрине ішінде халық жолдауды өте жылы қабылдаған. Оның үстіне елдің қазіргі облыс көлеміндегі болып жатқан үлкен экономикалық жақсы жетістіктерді өте қолдайды. Халықты қамтамасыз етудегі жол, су, газ мәселесінің облыс көлемінде өте жоғары деңгейде шешіліп жатқандығын халық өте жоғары баға береді. Және алдағы уақытта да президентіміздің жолдауын халық қолдай отырып, біздің елдің тыныштығын, елдің бейбітшілік сүйетіндігін, халықтың әсіресе қазақ халқының елдегі тыныштыққа, бірлікке, ынтымаққа шақыратындығын көзім жетіп отыр. Халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасына ғалымдар, зиялы қауым өкілдері, қоғам қайраткерлері, депутаттар мен еңбек ардагерлері қатысты. Ауылдарды аралаған ақпараттық топ мүшелеріне облыс әкімі атынан алғыс хаттар табысталып, Ақтөбенің 150 жылдығына орай медаль тағылды. Жұмыспен, уақытпен де ешқайсымен санаспай, алдыңызға қойған міндетті, өздеріңіз жүрген міндетті жоғары деңгейде орындадыңыздар. Сол үшін өздеріңізге облыс әкімі Оңдасын Сейілұлы Оразалин атынан үлкен алғысымды білдіремін. Бүгінде осы жұмыстың барлығы әлі қанша жұмыс істелсе де одан да көп жұмыс алдымызда тұр. Осы жұмыстардың барлығын да осы деңгейде жеткізу үшін өздеріңіз жақсы біліп отырсыздар. Халықтың барлығына айтып, жай ғана түсіндіру жұмыстарында ғана емес, өздеріңіз отырған бір жиында, топта, қонақтықта отырғанда да осының барлығын айтып отырасыздар. Облыс тұрғындарының 41%-ын экология мәселесі толғандырады. Азық түлік бағасының жиі өсуіне ақтөбеліктердің 38% алаңдаулы. Жұмыссыздық, сапалы медициналық қызмет пен атаулы әлеуметтік көмек түрлеріне қатысты сауал көп. Әр сала бойынша мамандар түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Теологтар мен имамдар ауыл тұрғындарымен жеке және топтық кездесулер өткізді. 5000-нан астам адамның қатысуымен терроризмге қарсы тұру бойынша оқу тәжірибелік сабақтар өткізілді. Халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы аясындағы жұмыстар келер жылы да жалғасын таппақ. Жанар Датқызы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.